Оңтүстік Кореяда күніне 8 сағаттан артық жұмыс істеуге тыйым салатын заң қабылданды. Сосын елдегі ең төмен жалақының мөлшері көбейді. Ел үкіметі осылайша халықтың жеке өміріне көбірек уақыт бөлуіне жағдай жасамақ. Бірақ тұрғындардың біразы бұған қарсы. Неге екендігін тілшімізден білеміз. Оңтүстік Корея тұрғындары әлемге еңбекқорлығымен танымал. Ел жұрты мұнда аптасына 6 күн, күніне 9 сағат жұмыс істейді. Тіпті бастық отырғанда жұмысынан кетпеу әдеті қалыптасқан. Еңбек демалысы жылына 10 күннен аспайды. Ендігі ретте Мун Чжэ Ин басқаратын үкімет осы жағдайды түбегейлі өзгертуге бел буды. Билік өкілдерінің пікірінше, тыным таппай жұмыс істеу адамдардың қажып, жеке өмірлеріне нұқсан келіп, жолдағы апаттардың артуына әкеліп отыр. Осы орайда биыл 1 шілдеден бастап, елдегі жұмыс уақыты аптасына 68 сағаттан 52 сағатқа дейін қысқарды. Заңды бұзған басшыларға 10 000 доллар көлемінде айыппұл салынып, тіпті 2 жылға дейін бас бостандығынан айыратын үкім шықты. Алайда бұл бастамаға қарсылық танытқандар да табылды. Жұмыс уақытының қысқаруына байланысты табысымыз азайды. Кореяда жұмыс уақыты жылына 2069 сағат құрайтын. Бұл экономикалық ынтымақтастық пен даму ұйымына мүше елдер арасындағы ең жоғары көрсеткіштердің бірі. Алайда еңбек өнімділігі сағатына 34 доллар. Бұл жөнінен ұйымда 17-ші орындамыз. Демек, көп жұмыс істесек те, аз өндіреміз. Сол себептен бұл өзгерістер үлкен қиындықтарға келді. Мейрамхана иесі Кан Хэ Сонда бұл бастамаға қарсы. Бұрын кешкі ас кезінде дәмханада ине шаншар орын болмайтын. Жұмысы біткеннен кейін қызметкерлер осында тамақтануға келетін. Ал енді көбісі жұмыстан ерте шығып, кешкі асын үйде ішетін болды дейді кәсіпкер. Бұрын біз айына 21 күн істейтін едік, ал жұмыс уақыты қысқарғаннан кейін 15 күн істейтін болдық. Мейрамханамның жұмыс істеп тұрғанына 20 жыл болды. Көрші дәмханалар мен кафелердің иелері жиі ауысып тұратынын байқадым. Өзімде мейрамхананы жабуды ойлап жүрмін, себебі кейде мүлдем адам кірмейді. Жалақы көтерілгеннен кейін кәсіпкерлер қызметкерлердің санын қысқартуға мәжбүр болды. Осылайша соңғы 8 жылда жұмыссыздық деңгейі ең жоғары көрсеткішке жетті. Заң қабылданар алдындағы маусым айында ол 3,7 болса, тамыз айында 4,2-ге дейін өскен. Үкімет қабылдаған жаңа заң экономикаға кері әсер еткенін мойындаған сыңайлы. Себебі жуырда жоспарлау мен қаржы министрі және президент әкімшілігі басқармасының жетекшісі қызметтерінен босатылды. Талғатбек Абдығожаев, Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.